Өлкетану жеке пән емес, орта мектептерге енгізілген курс. 5-ші, 6-шы, 7-ші сыныптарға арналған жаңа сабақ 4 пәннің ішіне енеді. Олар қазақ әдебиеті, жағрафия, ән сабағы мен Қазақстан тарихы пәндері. Курстың жалпы уақыты 20 сағат. Бөлек пән емес, оқу бағдарламасының ішінде, қазіргі іске асып жатқан оқу бағдарламасының әр пәннің ішінде іске асырылады. Мысалы, 5-ші сыныпта 5 сағат, 6-шы сыныпта 7 сағат, 7-ші сыныпта 8 сағат қана оқытылады. Бұл оқулықтың мақсаты жалпы әр оқушының өзінің туған жері, туған ауылы, туған өлкесі туралы мәліметтер беріп, оның патриоттық сезімін, елжандылық сезімін дамыту. Оқулықтарға әрбір өңірге қатысты тарихи оқиғалар, қазіргі заманның танымал тұлғалары мен олардың ісі және құрметті азаматтары туралы ақпарат енгізілген. Кітаптарды әзірлеу барысында оқиғалар бойынша келіспеушіліктер болған. Тіпті әдебиеттің алғашқы нұсқасы да сапасыз шығып, республикалық сараптама комиссия оны кері қайтарған. Әр өңірдің өзінің ерекшелігі бар. Ол жерлердің өзінің табиғатының, рухани жәдігерлерінің, тарихының, ол жерде туып өскен, еңбек еткен, өзінің үлкен ұлағатты өмірін сүрген тұлғалардың ерекшеліктері бар. Солардың барлығын объективті түрде, сындарлы түрде, шынайы, нақты, бұрмалаусыз көрсету мақсатында бұл оқулықтарды әзірлеуге негізінен сол жергілікті өңірдегі ғалымдар, педагогтар, өлкетанушы ғалымдар, әдіскерлер, мұғалімдер қатысты. Екі сараптамадан өткен өлкетану курсын толықтай қамтитын 29 оқулық жетерлікті есеппен облыстарға жіберілген. Патриотизм мен елжандылыққа баулитын кітаптарға мемлекеттен қаржы жұмсалмаған, барлық шығынды 5 баспа орындары өз мойындарына алған. Бұл бастама болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында іске асып отыр. Нұржан Садырбай, Нұрлан Өтеген, Алматы арнасы, Астанадан.